Достар, менің артымда Қостанай облысының атақты тумаларының бірі Ахмет Байтұрсынұлының ескерткіші орналасқан. Мемлекет және қоғам қайраткері, Алаш партиясының мүшесі, ғалым, түрколог, ақын және жазушы. Бүгінгі адалдық сағатындағы кезекті дәрісімізде әділдік пен әділеттіліктің үлгісі ретінде әңгімелейтін осы көрнекті тұлғаның еңбегі туралы сөз көтеретін боламыз. Ахмет Байтұрсынұлы 1873 жылы Жангелді ауданының Сарытүбек ауылында туған. Оның әкесі Байтұрсын Шошақұлы халық батыры Үмбетайдың ұрпағы. Ахмет жас кезінен білімге деген үлкен қызығушылық танытқан. Өмірлік және кәсіби тәжірибе жинай отырып, ол алдына қазақ балаларына білім беру ізгі мақсатын қояды. Басқадан кем болмау үшін біз білімді және бай һәм күшті болуымыз керек. Білімді болу үшін оқу керек, бай болуға кәсіп керек, ал күшті болуға бірлік және ынтымақтастық керек. Сол керектің жолында жұмыс істеу керек. Ол бастапқыда Ахметкерей Қонысбаев деген байдың үйінен мектеп ашып, кейіннен Аманқарағай ауылының мектебінде бір жылға жуық бала оқытады. Көп ұзамай Қостанай қаласындағы екі сыныптық орыс-қазақ мектебіне ауысады. Міне, осылай Ахмет Байтұрсынұлының ұстаздық жұмысы басталады және ол туралы ақынның өзі былай жазады. Адамдық диқаншысы жолға шықтым. Көлігі жоқ, көгалі жоқ, қырға шықтым. Тұқымын адамдықтың шаштым, ектім, көңілін көтеруге құл халықтың. Ахмет Байтұрсынұлы ағартушылық, білім беру халыққа тек еркіндік беретінін түсінді. Ол ауылдарды аралап, халықпен кездесіп, ағартушылықпен айналысты. Ахмет Байтұрсынұлының педагогикалық қызметінің басты мақсаты өскелең ұрпақты адал және еңбексүйгіш, отанына адал, елінің ең жақсы дәстүрлерін жалғастыруға дайын етіп өсіру және тәрбиелеу болып табылады. Жастар халықтың жақсы болашағының үміті. Жас ұрпақ жаңаша оқыған мұғалімнің қолында болу керек. Оларда тың ойлар мен білімдер бар. Егер қиындықтар болмаса, балалар олардың сабақтарына шынымен де қызығушылық танытады. Ал балалар сауаттылықты қанша меңгерсе, соншалықты олардың ата-анасы оқытуға шабыттанады. 1913 жылы ол Орынбор қаласында «Қазақ» газетін ашады. Көп ұзамай оған Әлихан Бөкейханов қосылып, оның басылымын жалғастырған болатын. Кейіннен ол оның жетекші авторларының бірі болып танылды. Өзі сөз шеберлігін меңгере отырып, өз басылымдарында Ахмет Байтұрсынұлы жиналған өмір тәжірибесімен бөліседі. Даналық бұл өшпейтін нұр, сарқылмас байлық. Сондықтан келіңдер, оны табайық. Аз нәрсеге қанағат қылыңдар. Мұқтаждыққа шыдамды болыңдар. Тіксінбеңдер, барды бағалаңдар. Бастарыңды салбыратпаңдар, құрдастар. Автордың мақалдары мен мәтелдері қазіргі таңда да ойландырады. Тәкаппарлық, надандық тығырыққа апаратын жол. Даналық шексіздікке. Адам үшін ұлына жақсы әке, өз халқына шыншыл және адал қызметші болудан асқан игі және ұлы іс жоқ. Бұдан басқа Байтұрсынұлы өз шығармаларында оқырмандарға жүгіне отырып, өзін өзі дамыту үшін өзін өзі қамтамасыз етуге ұмтылу керек деп орынды атап өтеді. Егер халық үшін басты байлық денсаулық болса, жан үшін басты байлық білім мен өнер. Тек солардың көмегімен ғана халықтар өркениеттен өз орнын табады. Қазіргі уақытта бастысы жастарға білім беру, оларға қолөнерді, мамандықты үйрету. Егер кез келген істі білімді адам жасаса, ол жақсы әрі тез жасалады. Бұл тек физикалық еңбекте ғана емес, ақыл ой жұмысына да қатысты. Сенің өнерің мен біліміңнен не пайда, егер ондай пайдалану болмаса? Ахмет Байтұрсынұлы өз оқушыларына сұрақ қойған болатын. Нағыз патриот болу – өз халқына адал және әділ қызмет ету. Ахмет Байтұрсынұлының бүгінгі өмір тарихы осыған үйретеді. Бұл артында орасан зор мұра қалдырған нағыз көрнекті ақын және ағартушы. Соның арқасында бүкіл ұрпақ тәрбиеленді. Бүгінгі күні өз елінің адал, шыншыл, әділ, шынайы патриоты болу оның жолын жалғастыру деген сөз. Өйткені дәл осы құндылықтарды мойындау арқылы біздің жаңа ұрпақ біздің аталарымыз армандаған мемлекетті құратын болады. Олардың қайсарлығы мен ұмтылыстарын, естелігін құрметтеу және мақтан тұту біздің парызымыз. Өйткені парасаттылық ұлттың рухани өзегі және алдағы уақытта прогрессивті қоғам өмірінің нормасына айналу керек. Құрметті жастар, бүгін бізге берілген адалдық сағаты өз мәресіне жетті. Отбасындағы тәрбие, қоршаған орта, алған ілім мен түйген білім арқылы адалдық, әділдік, парасаттылық, өзіңе деген сенімділік сияқты қасиеттерді дамыту жетістікке жетудің негізгі жолы екенін естеріңізде сақтаңыздар.